статистикалық көрсеткіштер бойынша қызылорда облысы тұрғындарының басым бөлігі бас және мойын омыртқа ауруларынан остеохондроз қан қысымынан зардап шегеді екен дегенмен швейцар медицинасы бұл мәселелерді жеңіл әрі қауіпсіз шешудің жолдарын тапқан швейцарлық дәрігерлердің зерттеу дәлелдегендей бала дүниеге келгенде мойын және ауыз омыртқасының орнынан жылжу жағдайы жиі кездеседі бұл ауытқулар мойын омыртқасының қан жүйесінің сондай жүйке талшықтарының зақымдануына әкеп соғады соның әсерінен адамның бас арқа омыртқасының ауруы жиілеп буын сырқаттары пайда болады так как смещение атланта это механическая травма ауыз омыртқасының ауытқуы механикалық зақым болып саналады біз оны қалпына келтіру үшін заманауи аппаратты қолдану арқылы жүзеге асырамыз ауыз омыртқаның орнынан қозғалуы бұл шығыттердің және қан айналым жүйесінің бұзылуына әкеледі бұл уақытта ауыз омыртқасы өзінің физиологиялық орнында тұрады ал ауыз омыртқасын дұрыс орнына қою бел омыртқасына да оң өзгеріс әкеледі санкт петербургтен келген ресейлік мамандар швейцарлық емдеу жүйесі бойынша оқу семинарын өткізуде онда ауыз бел мойын омыртқаларында кездесетін кемшіліктерді жою бағытында қолданылатын ерекше тәсілдер түсіндірілді ол үшін мамандар медицинада өте сирек кездесетін озық аппараттарды қолданып келеді швейцар қондырғысы арқылы науқастар созылмалы сырқаттардан сауығып құлан таза айығып шығады иногда головокружение было кейде бас айналу жағдайлары болатын мұның бәрі түсінікті мен бұл емдік шараларды қабылдаған екі жарым жыл ішінде бас айналу секілді аурудан біржола құтылдым қазір цетрамон дәрісін мүлде қолданбаймын жалпы санкт петербургтік дәрігерлердің бұл қазақстанға алғаш келуі емес білікті мамандардың қабылдауына ересектермен қатар балаларда жазылуда олардың жасаған ем шаралары жас ерекшелігіне қарамастан барлық науқастарға оң әсерін беруде айта кетейік қызылордадағы қабылдау үшінші ақпанға дейін жалғасады асқар тәжиев кристина алмасқызы досқан сәтбай қызылорда телеарнасы